Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Талай жанның сағын сындырған Көкпекті ауылындағы оқыс оқиғаға байланысты жаңа ақпараттар пайда бола бастады. Осакаров ауданына қарасты Қарағайлы кентінде де тұрғын үйлер су астында қалды. Майқұдық ықшам ауданының тұрғындары бірнеше жылдан бері жөндеу көрмеген жолдарына наразылық танытты. Қазір бәрінде немере бар, бала бар. Аша алмайсың. Не кір жай алмайсың. Сасып тұрасың. Оны жинайды-жинайды да үйіп-үйіп кетеді. Ешкі талдайды. Талай жанның сағын сындырған Көкпекті ауылындағы оқыс оқиғаға байланысты жаңа ақпараттар пайда бола бастады. Күннің күрт жылуынан жексенбіден дүйсенбіге қараған түні бүтін бір ауылды су шайып кеткен Көкпектінің жайын арнамыздан кеше ғана көрсеткен болатынбыз. Оқыс оқиғаның салдарынан 5 адам жоғалып, суық тиген 10 адам емханаға түсіп, ал 5-еуі қаза болғанды айтқан еді. Қалайда бүгін билік басындағылар іс-түссіз жоғалып кеткендер жоқ деген хабар таратты. Ал қазіргі уақытта ауылдағы су тартылып, ел апаттан қоқысқа айналған заттарын жинастырып жатқан көрінеді. Мақсат Бесенаев толығырақ. Апат айтып келмейді десек те, алдын алу шараларына жауапты мекемелердің жедел іздестіру тобы жан-жақ тексеріс үстінде. Болғаныс болды, бояу сыңды деді ме, жауапты мекемелер апат себептеріне нақты жауап бермей отыр. Десе де зардап шеккендерге жұмыла қол ұшын созуда. Ауыл ақсақалдарының бірі жылына бір мәрте азық қылып отырған бақшасының орны ғана қалса да өз амандығына шүкіршілік қылды. Көктеде болған Алланың осындай кереметтейін сұрапыл кереметі барлық халыққа тиіп жатыр. Оның ішінде мынау қартайын деп отырмай 3 жылдай осы теплицасын салып 2 жылдай өнім алып енді ертең бастайым деп отырғанда мінекей керіп кетті. Оқыс оқиғадан ауыл тұрғындары қолдарындағы төрт түлік малдары мен көліктерінен айырылды. Осынау қиын заманда орын алған жағдай жығылған үстіне жұдырық болды. Орын алған оқиғадан біраз шығынға ұшыраған ауыл тұрғыны Қайролла Бекенов ертеңгі күнім не болады деп зар жылауда. 18 жыл тұрдым осы жерде, бәрі жақсы болды. Мына төбесін жөндеп, үй қылып, баламды үйлендірдім осы февральдың аяғында. Мен саған бәрін енді ол қашан болады, не болады, қалай өмір сүремін білмеймін. Өзім ауылға жалғызстанмын. Жұмыста ол қазір 60-та қайда барасың? Жұмыста тоже төлемейді жөн. Істеген еңбек пен атқарған қызметтерінің бірақ күнде сарқынды сумен шайылып кеткенінен алған ауыл тұрғындары үкімет көмегіне мұқтаж болып отыр. Қолда бар шаруашылықтарынан айырылған халық осы апаттың алдын алмаған мекемелерге өкпелі. Бір ғана бір ақымақтың кеселінен бүкіл халық осындай зардап шегіп отыр. Алла қолдасын. Бұдан да түзеліп кетерміз. Тылсым күштің әсерінен орын алған су тасқыны 5 адамның өмірін жалмады. Әскери қызметкерлер де болған жайды басты назарға алып, қол ұштарын беруге дайынбыз дегенді білдірді. 54-51 әскери бөлімі батальон командирі мынау Көкпекті ауылына төтенше жағдайға көмектесуге міне келіп отырып, ауыл тұрғындарына көмектерімізді көрсетіп, жағдайларын жасап беріп отырып. Күні кеше ғана апат салдарынан 5 адам қаза тапса, 10 жарақаттанған адам емханаға жеткізілгені белгілі болған. Бұдан бөлек 5 адамның іс-түссіз жоғалғаны да айтылған болатын. Бірақ билік басындағылар бұл ақпаратты жоққа шығарып отыр. Өз кезегінде барынан айырылған тұрғындар жергілікті атқарушы органдарға зор үміт артып отыр. Мақсат Бесенаев, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері мен облысымыздағы медицина саласының өкілдері аталған оқыс оқиғадан зардап шеккендерге көмек ретінде өздерінің бір айлық жалақыларын аудармақ. 2 күннен бері Көкпекті мәселесі бүкіл елді дүрсілкіндірсе, бүгін Осакаров ауданына қарасты Қарағайлы кентінде де 112 тұрғын үйдің 58-і су астында қалды. Бар жоғы 600 тұрғыны бар ауылдың 500-ге тарта халқы қауіпсіз жерге орналастырылған. Күннің күрт жылуына байланысты белгісіз қоймалардың суы тасып елді мекенге аққан. Мал мен жанның шығыны болмаған, десе де 1100 ірі және ұсақ қара малдар құтқарылды дейді мамандар. Қазіргі кезде барлық жергілікті мекемелерден техника мен қызметкерлер жұмылдырылған, дейді Осакаров ауданы ішкі саясат бөлімінің басшысы Күлянда Тоқметова. Қазіргі кезде ауылда кезекшілік ұйымдастырылған.
жұмысқа және ауыл шаруашылығы техникасы, төтенше жағдайлар қызметкерлері, ішкі істер министрлігінің және әкімшілік тарапынан техникалар жұмылдырылды. Көкпекті ауылындағы су апатына ұшыраған тұрғындарға бүкіл халық болып жәрдемдесуде. Төтенше жағдайлар қызметкерлері, облыс басшылығы, еріктілер бір ауылдың басына түскен жағдайға жалпы республика бойынша тиісті шаралар атқарылуда. Ауылда бүгінде аулалар қоқыстардан тазартылып, қиындыққа тап болған жандарға тиісті көмек берілуде. Күн күрт жылынып, бірден еріген қар суы жиылып, Көкпекті ауылының қасындағы су қоймасын бұзып кетті. Бір ауылды судың астында қалдырған төтенше оқиға кімге болсын оңай соққан жоқ. Табиғаттың оқыс оқиғасынан жапа шеккен жандарға төтенше жағдай қызметінен 926 адам, 160-тай техника жұмылдырылды. Жастардан құрылған еріктілер де осы ауылға жиналған. Автокөліктермен, автобустармен қамтамасыз еттік. Жастар өздері жиналып, осындай көмектесіп жатыр. 200-ден астам еріктілер келді. Облыстық Қызылжартай қоғамы жергілікті халықты жылы киіммен, төсек орындармен жабдықтауда. Қаламыздағы оқу орындарының студенттері, Жас Отан, Жасыл Ел құрамының жастары, ауған соғыс ардагерлері, желтоқсандықтар, Бұқар Жырау аудандық педагогтар қауымы бір кісідей атсалысуда. Облысымыздағы мешіттердің имамдары да өздерінің қолдан келген көмегін көрсетпек. Наиб имамдары жұмыскерлерімізбен келіп 8 адам. Осы Бұқар жаудың әкімдеріне жолығып, содан арнайы үй сұрап алып, сол қазір екі үйдің айналасында тазалау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Апатты оқиғаға байланысты нөмір 3-ші жедел желісі қосылған. Бүгінгі таңда су астында қалған 102 үйдің 40-тан астамы тазартылды. Баспанасыз қалған жандар азық-түлікпен, жатын орынмен қамтамасыз етілді. Жарақаттанушыларға медицина департаменті мен төтенше жағдайлар қызметі медициналық-психологиялық көмек көрсетуде. Арнайы қоқыс орны белгіленіп, ветеринарлар өлген малдарды Петров ауылының тұсындағы шұңқырға көмді. Облыстық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Хадиша Оспанова да партияның қызметкерлерін бастап келген. Филиал партии Нұр Отан приехали с молодежью. Біздер облыстық партия өкілдері жиналып келдік. Партия мүшелері бір күндік жалақымызды табиғат апатына ұшырағандарға аударамыз деп отырмыз. Кешеден бері осындамыз. Кәсіпкерлік палатасымен бірігіп, бұл ауылға қажетті жабдықтарды жеткізіп жатырмыз. Кімнің қандай мүмкіндігі бар, солардың барлығын көмектесуге шақырамын. Бүгінде арнайы комиссия құрылып, кеткен шығынды есептеуде. Төтенше жағдайлар қызметі апатқа кімнің кінәлі екенін анықтамақ. Табиғат апатына төтеп берген ауыл тұрғындарына әлі де болса көп көмек қажет. Жаңабек Нарып, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Майқұдық ықшамауданының тұрғындары бірнеше жылдан бері жөндеу көрмеген жолдарына наразы танытты. Шұңқырларға жиналған қар еріндісі жылда халықты мазалайтын көрінеді. Әкімшіліктің табалдырығын 3 жылдан бері тоздырған жұртшылық бүгін тағы Көктөбенің басына жиналып өз мұңдарын шақты. Бұдан бөлек қарағандылықтар ауладағы балалар ойын алаңының тозып тұрғанын айтты. Бұл жақтағы балалар алаңы мен тас жолдарының жөндеу жұмыстарын көрмегеніне 35 жылдан асқан.
балшықтан шаршаған жұртшылықтың әкімшілікке деген ашуы қара қазандай. Бүгінде осы кеңес дәуірінде төселген асфальт тілім-тілім. Мұнда көлік түгел жаяу жүргіншінің өзі де шалынып әрең үйіне жететін көрінеді. Ал маңындағы екі мектеп пен балабақшаға қатынайтын перзенттері болса, жаздың қақ ортасына дейін резеңге етік киюге мәжбір екен. Үш тұрғын үйдің жұртшылығы үш жылдан бері осы көктөбенің басында күнде жиналыс жасайтын сыңайлы. Олар бүгінге дейін әкімшілік табалдырығын тоздырғандарын айтады. Акиматқа былтыр бір-екі рет біз барғанбыз, халық жиналып. Одан да ешқандай результат шыққан жоқ. А енді такси шақырсақ, скорый шақырсақ, біздің мына каретный көшеден, екінші кварталдан остановкадан бері қарай жол жаман өте. Жазда да, күзде, қыста келмейді. 26-30-32 номерлі бұл үш үй Уют 32 пәтер елер кооперативіне қарасты. Тұрғындар айына шаршы метріне 10 теңгеден беріп, жиналған қаражаттың жұмсалған жерін білмейміз деп ашынады. Қаржы қомақты, ісі сапасыз. Не аула сыпырушысы, не техникалық қызметкерлер жоқ кооперативке де наразы. Тек есімінің Андрей екенін білетін олар, оның жиынға қатыспақ түгел, өзімізді сотқа берем деп қорқытады дейді жиналғандар. Платим каждый месяц. А за что платим? Куда наши деньги идут? Мы не знаем. Не знаем. Ни двор не убирается, ни в подвалах ремонта нет вообще. Нам нужен новый председатель. Чтобы он... Хороший председатель. Да, чтобы он делал свою работу, как положено. Мы деньги платим, а работы нету. Осымен көктөбеде жиналған жұрттың мұңы бітеді ма десек, балалар алаңын айтып біраз жерге барды. Жылдың төрт мезгілінде құрғамай отырған ауладағы алаңның бала ойнайтын олар қызығар бір ойыншығы жоқ. Көршінің ауласына телміртпей, оны да әкімшілікке жазып талай барған тұрғындар жаз сайын өз қалталарынан барына шүкіршілік етіп түрлі түске бояп қояды екен. Біз тек қана акиматқа бардық. Кесканы жұмыс істемейді. Бізге жақсы істейтін кесканы ауыстыруға көмек керек. Площадка керек балалар ойнайтын. А біз өздігімізден ақша жинап, жазда құм түсірдік, балалар ойнатуға. Енді одан үлкенірек көмек керек бізге. Ал мұндағы 3 метрлік ауыз ашық құдық болса, дәл есік алдында. Екі жылдан бері ашулы қалған құдықты көрмейтін кооператив төрағасының бұлғылығы оның көрсоқырлығы болар. Дети ходят постоянно, здесь очень близко к подъезду. Бұл құдықтың ашық тұрғанына 2 жыл болды. Итпен мысық күнде ғылап шығарып аламыз. Аллаға шүкір, балаларымызға еш зардабын тегізе қойған жоқ. Бірақ сүрінетіндер көп. Қаз көптен басылады ғой, анан енің бәрін жағады. Сол жаққан кезде түтіннің бәрі үйге кіреді. Қазірдің бәрінде немере бар, бала бар. Аша алмайсың, не кір жай алмайсың. Сасып тұрады. Оны жинайды-жинайды, үйі үйіп кетеді, ешкі талмайды. Тұрғындардың айтуынша қарапайым тамақ қалдықтарының өзін қоқыс жәшігіне апару бір қияметке ұқсайды. Үйді жағалап, су кешіп жетеміз дейді. Осыдан болар, бұл көшенің әр бұрышында тілінген қатқан нанның қалдықтары жатыр. Нан қиқымын шашпаңдар, қасиетті деп қастерлеген соғыс көрген бабалардың сөзі желмен бірге шыққандай. Ал тұрғындар өздері сенбілік жасап, қоқыстан бір тазарамыз деп ақталуда. Кіскі вообще жұмыс істемейді. Мынау каждый суббота сайын өзіміз шығып тазалаймыз жазда. На қыста вообще халық күрілгендер жатыр ғой, көріп тұрсыздар ғой. Несін төлейміз ақшасын, ол қайда кететін білмейміз. Осындай халықтың өзі мен өдені жылда үйіп төгіп келген Октябрь аудандық әкімшілігіне барған болатынбыз. Атқамінерлердің түсілім тобымызға уақыттары болмады. Ондағылар қаланы абаттандыру бөлімінің жетекшілері көкпектідегі мәселе бойынша сонда кеткендерін айтты. Үмітсіз шайтан деген осы болар. Шырық тескі жолдардың биыл жөнделетініне тұрғындарға тек біздің тараптан үміттерін үзбеулерін айтамыз. Өйткені үкіметтен қаражат бөлінді ме, жоқ па, ол жағы бізге белгісіз қалды. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы көп балалы аналарымыздың бірі баспана іздеп табанын тоздыруда. Осы уақытқа дейін жалдамалы пәтерде тұрып келген жанұяға ол үйдің есігі де жабылмақ. Осыдан 9 жыл бұрын үкіметтен пәтер алу тізіміне тіркелсе де 4 қабырғаға қол жеткізу бес балалы отбасының осы күнге дейінгі арманы болып отыр. Жалдамалы жер үйде тұрып жатқан бес балалы отбасы тіпті далада қалудың алдында тұр.
Айна Шетибаева мемлекеттік бағдарлама бойынша көп балалы жанұяға тегін берілетін пәтер тізіміне тіркелгендердің бірі. Басына баспана іздеген әйелдің жасалар көмектің әлі күнге орындалмауы айранда үйіған отбасының жүйкесін тоздырған. Жалдамалы пәтерді жағалай өсіп келе жатқан кішкентайларының да тағдыры ана жүрегін ауыртпай қоймаса анық. Әкімшілік табалдырығын тоздырғанына мойымаса да балаларының емін-еркін балабақшаға бара алмауы да жанын қинаған. Үміт шайтан демекші, үкіметтен жасалар қолғабыстың бір боларынан үмітін үзбеген ана далада қалудың азақ алдында тұр. Үйдің есісі босатындар деп атыр бізді. Қысты әзер өткізіппен қыс ішінде жарат деп нетпеді. Енді үйді босатындар деп қайда барамыз білмей, енді қайда паналарымыз білмейіз. Әкімшілікке барсам ана бір парақ қағаздарын беріп қолын шығарып салады бізді. Әкімшілік әкімнің өзіне кіріп заявление жазып нетейін десем шыққанда не қабылданбайды деп қайтар жүреді бізді. Әкім қабылдамайды сіздерді қазір деп сонымен әкімшіліктің несінде тоздырып қайта қайта барамын. Қаншама қиындықты бастан кешіріп келе жатқан Жетібаевтар жанұясы тұрып жатқан жалдамалы баспанадан кетуге мәжбүр болып отыр. Қазіргі паналап отырған жерлері де заман талабына сай емес. Қыс мезгілінде отынды қалай жақса да жылынбайтын үй жасшыға жауған жаңбыр төбеден ішке ағып әбігерге салады екен. Көп балалы анаға тиесілі көмектің анық-қанығын білу үшін жауапты тұрғын үй қатынастар бөлімінен іздеп көрдік. Мынау Жетібаевалардың отбасыларының жаңағы жекеменшік үйден жалдап тұрған пәтерден шығарып отқанға әкімшілік тарапынан ешқандай біз араласа алмаймыз. Ол жекеменшік үй болғандықтан жалпы ол кісілердің мынау тізімде тұрғандарын ескере отырамын. Ол мынау қазіргі заңнама бойынша пәтер тізім бойынша беріледі мемлекеттік тұрғын үй қорынан. Көп балалы анаға ондай бірінші қатарлық ондай заңнамамен қарастырылмаған бірінші қатарлы пәтер алу ол жаңағы соғыс ардагерлері мен жетім балаларға арналған. Енді заңнамаға сәйкес ол тізім арқылы ғана береміз. Басқа да жалпы қорда ондай пәтерлер жоқ. Ол кісіні қазір бұл жерге кіргізетіндей. Төбесінен су ағып қабырғасы жарылған жалдамалы пәтерде тұрып жатқан бес баланың анасы Айна Шетібаева үкімет көмегіне зәру. Басар жер барар тауым қалмады деп мұңышақты кейуана. Мақсат Бесенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастарға шетелде оқуға болашақ бағдарламасымен құжаттарда қабылдау басталды. Ақпараттық топ еліміздің барлық өңірін аралап бағдарламаның жобасымен таныстыруда. Нұр Отан кеңсесінде өткен отырыста сала мамандары болашақтық түлектермен шетелде білім алғысы келетін үміткерлер арасында семинар өткізілді. 3 наурыз бен қазанның 31 аралығында болашақ бағдарламасы мен шетелде оқуға құжаттар қабылданбақ. Біздің дәуір білімге тіреліп, білімдінің тасы өрге домалап тұрғанда қазақ жастарына да озық университеттерде білім алуға мүмкіндік жасалуда. Бүгінде бұл тізімге ақпараттық мамандықтар, мәдениет, шығармашылық қызметкерлер де енгізілді. Онда магистрлық білім алу 1 жылдан 3 жылға дейін болса, алғашқы 12 айда сынақ мерзімінен өтеді. Бір жылғы сынақ мерзімінде ешқандай арнайы білім берілмейді. Ол тек сол жердің тілін үйренуге, ортаға қалыптасуға, өзі оқитын оқу орнының тәртібін түсінуге арналады. Яғни студент білім қорын кеңейтіп, алған білімін кәсіби тұрғыда алып кете алатын маман болуы керек. Болашақ бағдарламасының шарты бойынша талапкер жалпы 2 жыл және соңғы 12 айда мемлекеттік қызметті атқару тиіс. Кез келген үміткер үйде отырып электронды үлгіде 3w.bolashak.gov.kz сайтынан қажетті мәліметтерді алып, электронды қол қоюмен әр азамат портал арқылы құжатын тапсыра алады. Ал оқуын бітірген соң елімізде негізінен жіберген мекемесінде 5 жыл жұмыс істеу тиіс. Жалпы мамандыққа байланысты еңбек өтілі 3 жылдан кем болмау керек. Олардың бәріне мемлекеттік тілді білу міндеттеледі. Ең бастысы бәрі қарапайым, ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Мемлекеттік тілді білу және қарым-қатынас тілін білулеріңіз тиіс. Былтыр қабылдау сынағы 3 балл болса, биыл 4 балл беріп отыр. Мүмкіндік болып тұрғанда тиімді пайдалану керек деп ойлаймын. Мәдениет министрлігі бекіткен мамандықтардың ішінде педагогтар, инженер-техниктер, медиктер, ғылыми ізденушілер, басқа да түрлі сала мамандары оқиды. Білімгерлер магистратураға сынақ тапсырғанда әңгімелесу, психологиялық тест және арнайы мамандықтар бойынша тапсырады. Шәкіртақы да шетелдегі әр қаланың әлеуметтік деңгейіне қарай төленеді. Елбасының бастамасы мен болашақ бағдарламасы 21 жылдан бері жүзеге асуда. Бүгінде оқу бітіріп келген мамандар елімізде еселі еңбек етіп, табысты нәтижесін көрсетіп келеді. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінгі айтар жаңалықтарымыз осында. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтарыңыз үшін.